тоғызы таңғы зікірден келген хабар жерлейміз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақшыл матадан, матаның сыртында жылтыраған гауһар тастарды көрсетті. Кішкентай екен. Мен түсінгенім, жасырын әлі ешкім білмейтін осы гауһар тас кен орны бар екен. Бірақ оны анық ешкім білмейді екен. Солай деп түсіндім. Сосын адамның өңі жұтқыншақ, асқазанына жалпы кеуде жағын бөліп қара қылып көрсетті де. Сол осы жерінде көп көпіршік секілді нәрседен құралған, құрт секілді тез-тез қозғалып жүретін жәндікті емес, көпіршіктерден құралған сондай нәрсені көрсетті. Адамның кеудемен байланысты жақсы қасиеттерін өсіруге осы нәрсе кедергі екен. Тез-тезден қозғалып жүреді екен, сұйықтықпен қоса қозғалады ма. Сосын ұшақ не тікұшақ көрсетті, оны тұмсығын көрдім. Оны басқарған жігіт аспан кеңістігінде отыр екен де, қолын жайып. Жаңағы ұшақтың тұмсығынан итереді екен, бірақ әлі келмейді. Содан түсінгенім, ұшақ апатты болады ма деп. Сосын осы зікірде барлық ішектерге дем түсті. Гауһар тас деген, Құранда да келген маржан деген, теңіз түбіне сендер тас бересіңдер деген осылардың бәрінде оның мәні бар. Яғни айтқанда адамымыздың құқықтарыныңқандай асылдаттар болсын, адам сол өзінің осы біздің жинаған біліміміз, іліміміз ешқайда кетпей, солар болса осындай тасқа айналады. Соны Иса пайғамбар айтып кеткенде, мен таспын деген, абай болыңдар, сендер сүрініп кетпеңдер дегенде, яғни ол мына сол біздің адамнан шығады. Өзің гауһар тас деген қазір қағбаның астында ең үлкен гауһар тас бар. Сонан келген ана жердегі нұр сол тас арқылы барып бейнеленеді. Оны әрбір айымыз айтқан оптика деп айтып кеткен, яғни оның да бір мәні бар. Сондықтан бұл тасқа бір жай тас деп қарамау керек. Салық басқа елдегі мына әртүрлі мына алмаз түрлі тастардың шығып жатқан осындай алмаз өте қатты металдар Ауғанстаннан көп шығады. Неге? Ол сол замандағы бұрынғы өмір сүрген сол өздерінің аталарын солардың мінезі солардан пайда болады. Қазақ елінде неге қазба байлықтар көп? Біздің әлі қазақ еліндегі негізі қазба байлықтар ашылған жоқ. Себебі біз ата бабаларымыздың бұрынғы соны рухани сондай дәрежесіне жеткен сол дәрежеге жеткен кезде біз әлемде жоқ қымбат бағалы тастар сондай бағалы кен орындар ашылады. Ол бізбен байланысты. Араб елінде неге мұнай көп? Осының бәрі мен кезінде айтсам осының маған күлген, осының бәрі адамның өнімі. Біз мына бүкіл табиғатта барлық жан жәндік жануар оның соның бәрі ең соңғы дәрежесін соны өңдейтін адамзат болып табылады. Адамзатты жер бетінің халифасын біз бір жағынан қуаттарды өңдеуші болуымыз керек. Сосын жаңағы сол гауһар тастар қазір сондай бесеуі қазақ жерінде бар. Кейін мына Мекке емес, бірінші қазақ елінен зираттап барып сосын барып ана Қағбаға баратын сол заман керек. Бірінші мына тазаратын, бірінші осыны негізі қуаттарын қазақ жерінде тұр. Бірақ осы қазақ жерін ашпау үшін соны қалай да соны осын осыған қазір бүкіл мына ислам әлемінде соған қызмет жасап жатыр. Еуропада айналып келгенде ең үлкен әлемдегі ең жасырын тұрған зұлымды қазақ елінде жүріп жатыр. Себебі қазақ елі өзінің ата анасына қарсы шығып, өзінің ана тілін білдіріп, өзін қалай да сол төмендетуге ел билік бәрі қызмет жасап жатыр. Бәріміз соған қызмет жасап жатырмыз. Әбілестің үлкен жобасы қазақпен атқарылып жатыр. Себебі қазақ мұнда көтерілетін болса, ол қуат қоса бастайды, ана басқа елдердің саналары ашыла бастайды, ол соған ере бастайды, сол кезде әлем өзі рухани ояна бастайды. Ал қазақты ұйықтатып қойса, әлемді ұйықтап жата беретін. Мәселе сонда тұр. Қазір ана Қытайдағы болып жатқан сынақтардың бәрі кімдерден бәрі осы қазақтардан шығып жатыр да. Қазақтардың өзі кешеге дейін осы той жасаса арап төбелес әлден соң кеткен ұйғырлар олардан гөрі қайта шамал ұйғырлар салтын ұстап қалғанда қазақтар өзінің салтын жоғалтып алған, біз де дәстүрін жоғалтып алған, содан пайда болды. Сондықтан осының бәрін халыққа түсіндіре білу керек. Құранда да ескен, сендер алланың бұйрығы үшін сендерге қай қасірет бермейді деген, болмайды деген. Сосын тағы тура жолмен бірге шипа беріледі деген.
Sen tura jolga tiysin ba? Sende ağrı bolma kerek. Sende sende ağrı bar mı? Äl ne bar mı? Sen tura jolundamın dep özüm esepteme. Sende äl kay hasret bar mı otun basın? Sen äl tol tura jolun mengimin. Soğusun äl dedi küres degen söz. Tura jolda kengeze ol sol kisilerge de uak kelet. Tap tanış Allah'ta karıp ömürge kalgan ömürümde tanışık ben jurtka bata berip jürüp sonday atkaratın vakit kelet. Mine sol ömürüngizde de hiç sanday uayım bolmaydı sizde. Bana şağanızga da nemireğinizge de közünüz yetet Allah'ınız tek Allah'a tek şükürşilik aykımen kalgan ömürüzünü ötküzetin mineki. Osman deyip sosunday boldu oy mine. Tek kana men boldu kanagat. Mağan tek kana Allah'ta kalıp ömürüm. Ağ ölüm berşendim. Мен өлеңші деп мінекей, міне сол тора жолдағы адамды. А қазір біз қайта өлмеуге тұрсамыз, ана артымызда ертең. А қарнымыз бар, ана отырған пәлеміз бар, осын ананы қалай мен атқарып қойсам, өлсем кімге қалады деген ойыммен өмір сүреміз де. Ал күнде Сарықжан апаның дыбысын тыңдайтын едік, енді өзің тыңдап көрейік. Сәлеметсіздер ме? Таң намазының зікірі оқылғаннан кейін ордаға ақсақ темір келді. Орданың басындағы тәжірмен найзасымен аластады. Ата жолдықтар, сендер ештеңеден қорықпаңдар. Тек бір Алладан ғана қорқыңдар. Сендерге ешкімде қолымен зиян тигізе алмайды. Ойласаңдаршы, Алла мен аруақ қорғамағанда сендерді баяғыда жоқ қылушы еді. Аруақ сендерді өзінің әскерімен қорғанына алады. Әйел бола ма, еркек бола ма, қорғаушының дайын. Шекаранда әскерін қорғап тұр. Қабанбай батырдың әскері Қытай шекарасын қорғанын алды. Сондықтан сен өзіңнің міндетіңді бар күшіңді салып, ынта жігеріңмен орындауға тырыс. Намаз, ораза, тақуалық киім, тура сөйлеу сені қиындықтан алып шығады. Ұстаздарың ақталады. Ат жақсысы кермеде, жігіт жақсысы түрмеде деген мақал сендердің ұстаздарың сияқты күрескерлерге арналған. Тарихта күрескерлер әрдайым ақталған, сендердің ұстаздарың дақталады, Яссауи тобы дақталады. Ел билік те, мәзғап та тарихта қарабет болып, өзіне қара таңба жапсырып алды. Уақыт керек, жемісін ұзамай-ақ көресіңдер, деп кетті Ақсақ Темір. Жасымын енді мына солдат түсіп жатыр. Сарықжан апа айтса болды, ана таяқпен аластатып кетті, ана аластатып кетті, неге осындай таластау дегенді мынау таяқ күнісі деген мына кезінде осыны қазақта мына алтарыс дейді, оны бақан деп айтқан. Олар қолдарына ұзын сондай не істеп тұрған бақан ұстап жүрген. Ол деген не? Құранда тұрған әлиф. Әлиф деген мың. Мына сол мың күнәмен арпалыстым деп абай айтамыз ғой. Абай айтамыз сол енді солар сол таяқ ұстаушылар бақан ұстау. Оны екі түрі бар. Шопандық қой, таяқ ұстаудың шопандық. Таяқ ұстап алды дегенді бар бұл не болады? А былай сондайда сосын сіз айтып отырған тәжімен аласап кететін әр адамның өзінің киесі бар. Ақсақ темірде сонда әр сөзге мән беру. Кие тәжімде тұр, яғни сол арқылы кеттің ол ел басқару кеңесі. Сосын осындай әр адамның өзінде елдергесі абай шәкәрім қаламмен алыстап кетті дейді. Олардың киесін Алла тағала сол қалам деген сүрет тұр ғой. Сондықтан әрбір осы 114 кие бар. Құранда бұйрықтан 114 бәрі соның ішінен тарайды неге мынау әрбірінің бәрі иә мүсіреді анау осылардың бәрі кие белгілі бір қуаттық ол тұрған қуатты орын осыны біз мән бермейміз да ал қанима кеңістікте осындай сары нұр болды мынандай сосын ол мынандай алты бұрыш болды бұрыш болып мына төрт бұрышынан төрт тарапқа былай нұр шашып тұрды төменгі жағында екі тау болды екі тауға мына нұр былай жалғасып тұрды сосын мынандай кереге көзің ішінде бір ай болды осындай таңба түсіп жатыр таңба деген өзіне ертең мына осы мына масқара болатын сезде біз қазақта таңба болмаған біз латын таңбасын аламыз деген осы масқараның үлкені осында тұр мінекей себебі қазақта жермен байланысты мінекей таңбалар енді көрініп жатыр 76 таңба бар осы таңбалардың бәрін ертең біз біріктіреміз да 76 таңба сонда кирилица деген өзі әр таңбаның ұғымы бар әр таңбаның бір орны бар сөйтіп біз мына есіктегі
26 кесейдегі тамғалар шешілген жоқ, солар шешетін сіздер басында. Мінекі, олсын сіздерден бірлік керек. Мысалы, сіздің сол сөздің құдіреті сізде тұр. Таңбамны кеккен ханибада тұр. Оның ана үні тағым айнұрда тұр деген сияқты. Осыдан бәрін біріктіру керек басын. Сонда бір не шығады. Сонда осығым деген солай ашылады. Қазір тарым-тарым әлі ашылатқан жоқ. Sizin ayıt atkan sözlerinizde bana kalımı gerektir var, onun önemen bir atkan yok. Ne ayıt atı ol, sat, şanapı, uyut var, alasak, bu ne tozulmaydı de. Ama onun bəri kiyekken, ol kuat eken, ol tanba eken, analtın sözmen ayıt durma ya, tayağımen deyip de, tayaq deyip de, əlip, tayaq deyip bilmeydi deyken kazak sözü var mı ne? Ya. Əlip ben gelip ayıp, alasak deyip deyip durma, arjağımdarım. Al, ayıt edip. Кеңістікте осындай болды. Содан мынадай толқындар тарап жатты. Мына бір бұлтыра толқынға байланысты ғой деймін. Сосындай осындай сары нұрға осындай жер серік па, осындай бір зат душып бара жатты. Осылай сойын. Бұл Алланың нұры деп солай түсіндім. Сосын мынадай алты бұрыш болады екен. Сонадан сары нұрдан бөлініп шығады екен алты бұрыш әр тарапында алты алты таяқшасы бар. Алланың ана ғылым білім берілгендер деп солай түсіндім. Адамға сіңеді екен осылай. Осындай екен. Дұрыс, бұның бәрі келді. Америкада бар ма, Тесла деген қуаттардың тұмына энергияның өзін сымсыздан соң көп жаңалықтар ашқан. Соның бәрін түбі осында осыларды ол көрген. Осы Алла Тағала осы таңбаларды берген, осы қуаттарды шеше білген де соны ана анылған айналдыра берген. Міне қазір қазақта осы тұр, міне осы болашақ, осы таңбаларды зерттеп, осын кейін әрі қарай жалғастыратын қазақтан осы біздің ұрпақтарымыздан шығады ертең. Не бір Теслалар, не бір ғалымдар әлемдегі жаңағы келесі планеталарға ұшып баратын отын қуаттар осыдан шығады. Енді осы меңгерген сайын қазақтың жерінен енді бір осы атымнан да қуатты отындар пайда болады шығады. Міне Алла Тағала әуелі ғылым жүреді, содан кейін бе қалған ана өнімдер жүреді меңгеру үшін. Ал енді мұналарды біз әлі білмей, біз енді керемет ғылымды болып кетеміз деген ойымда. Бірақ біз әлемнен алда келатқанымыз көрініп тұр. Біз әлемнен алдына шықтық қазір ақылжал арқылы. Бізде қазір философияда, бізде таңбада, бізде көп нәрселер болады, тек оны шешетін қазір. Бізде ана еркектеріміз, мына осыны ғалымдарымыз бәрі ез болып жатыр. Мәңгүтті әлі олар ойналмайды. Қалғы болсын. Ассалаумағалейкум, сәлем бердік. 10-шы қыркүйек ақшам зікір ақпаратынан Қарахан ата және Түктібай ата ордасынан. Бағдат тәте, көрген айта беріңіз. Көрген бірінші көрінсін. Көмір жерде жүріп келе жатыр, бірақ балдың көбі есіктер. Есіктер біріне бірі ұқсамайды. Кеміз бір мешіттің есіктері сияқты, бірақ алдында күзетшілер бар екен. Сол есіктің ортасына дейін жеттім де, бірінші көрінісім солай болды. Екінші көрінісім дала аппақ қар, бірақ әскерлер, солдаттар, военный киінген адамдар қоршалаған бүкіл жерді. Сондай бір көрініс болды. Алла разы болсын, қабыл болсын. Нәзігүл тәте, саламатсыздар ма? Бүгінгі көрініс бірінші рет көріп отырмын. Зікірді негізінде осы уақытқа шейін көрмегенмін, тек ақпарат алатын. Бір ауыл деймін, ауыл бірақ шөптері бәрі жап жасыл. Мына жақ бір жақ шетте кілем жаңағы зираттың сондай тамдар тұр деймін. Сөйтіп мен айтамын, мына жаққа керебі қайғылы екен деп жатырмын. Сол шортан бауыл деп жатыр кезінде. Кезінде бір соғысқа қатысқан бір ата болған дейді. Сол кісі өзі негізінде қасиет бойынша әуле болған екен. Әуле болған жоқ, әуле қасиет болған екен де, бірақ жаңағыдай өзінің қасиетін ұстамай кеткен екен. Сондай үйле болды, сондай көрініс болды. Алла разы болсын, рахмет. Айла тәте, менде де бүгін көріністер болды. Бірінші көріністе Раушан гүлінің ашылып тұрғанын көрсетті. Ол темірден жасалған екен, сондай ғана көрсетті. Сосын екінші көріністе жаңағы зікір оқылып жатыр. Жоғары қарай бір
arkan сияқты жип па сондай сияқтыдан жана найзагай жарқылдағандағы найзагай түсөдү сондай сияқты көк түсті топ былай жоғарыға қарай қосылып-қосылып лайнан көтеріліп отырды. Сосын жанағы жерден көкке қарай арқан түсіп тұр екен. Арқанның ең төбесінде былай темірге байланған екен де, былайынан жуан арқан түсіп тұр. Сол арқан жіппенен бір ер адамның қолы былай көтеріледі де, аяғында мәсіз. Қайырлы таң. Бүгін 11:42 таң намазында зікірде көрген көрініс. Бисмиллахиррахманиррахим. Бір Алланың жазасымен, бір Алланың рұқсатымен бастайын. Көрген көріністе әскери ұшақ ұшып жүр. Тіркелген әскери ұшақ Қазақстанда ұшып жүрген ұшқышы орыс мемлекетінің ұшқышы. Сонда көрініс. Бірінші көрген көріністе. Екінші көрген көрініс тау, ең биік тау, сол ең биік таудың үстінде Қазақстанның туы, Айша Бибінің туы желбіреп тұрды. Сол таудың төмен қарағанда түгел Қазақстанның аумағы көрініп тұрды. Сол қазақ елінің үстінде күннің көзі шығып, жайма шуақ, сонда бір тамаша көрініс, сонда көрініс көрінді. Бүгінгі таң намазында көрген көрініс осындай. Арамызда бүгін қыркүйектің 10 күнгі зікірден келген халық. Бисмиллахиррахманиррахим. Биік таулар көрсетті, кәдімгі көлік жүретін жолдың алдыңғы жағында сондай таулар екен. Кәдімгі жолға төніп тұрған сияқты жаңағы тау. Содан таудың биігінен төбесінен ба әлде сұр нәрсе үгітіліп түседі екен жаңағы жерге қарай. Сондай көрініс болды. Сосын осы зікірде сүйектерге, жүрекке дем түсті, бас сүйек, бет сүйектерге дем түсті. Сосын тағы бір көріністе жерді биіктіктен көрсетті де, биіктен қарағанда ала құла болып тұр екен де, бір жері ақ болып тұр, бір жері ойық қара болып тұрды. Сосын бір қысқаша ғана көрсетті, бір таулы жер ма әлде кішкене үңгір ма сонда жойылып кетті деген бір жол барыс кішкентай марғауымен созылып жатыр екен де қараңғыда. Сосын соңғы көріністе мынандай толған айға ұқсас, бірақ жартылай мынандай төрт бұрыш па домалақ емес екен, соны жарық сәулемен ұзын крест сияқты төртке бөліп қойған, содан тамшы сияқты бір сәулелер шашырайды екен де. Мынандай сияқты енді бір көзім елестеген түсірдім қағазға. Осындай көрініс болды. Жақсы. Енді ойында қазір біз айтуралыз, мағлұматымыз аз, тек мына тек мысалы орыстардың жүрген айға қом деген көзі арқылы ғана білеміз де, бірақ жалпы ай туралы мәлімет аз. Осының бәрі құранда айдың құрманың құрандықтарына сияқты әбден жүреді дегенде айдың орындарын белгілеп, күнде орын болмайды, күн бір көлемде жүреді. Оның философияның бәрі қамтылған, айда орын болады, тұрақтайтын орындары бар. Кей айда 28 орын, 29 орын, 30 орын дейді да, сол орындарда тұрақтайды. Сол әрбір орынның өзінің қуаты бар мына. Әрбір орын жаңа сол крес болып түсетін, әртүрлі зиматтан, әртүрлі бейнеде көрінетін сол айдың тұрақтаған орында. Ай дегенде, яғни айтқанда біздің ақылымызға айдың нұры ақылымызға тәуелді. Яғни біздің ақылымыз айдың нұрына тәуелді. Керісінше. Осындай бір көп құпия айтылып жатыр, бірақ бұның бәрі қазір сөз жүзінде қалғанмен де кейін бұның бәрін өзінің ұғымдары түгі
Allah Tağala түсүндүрөт ары карай ал ханифа. Аспанга карасам, аспандын дал ортосу деп ойлойт экен. Сонда аспандын дал ортосунда осындай кереге көз болду. Кереге көздүн ар төрт бурушунан сызыкча тартылып, төрт тараптан осындай төрт буруш болуп турду. Андай болду. Сосын экинчиде мындай өзгөрүш болду. Мына кереге көздө ортосунда мындай косуу таңбасы болуп, мына сыртындагысы менен жалгасып турду. Сонун ортосундагы кереге көз булай болду да, сосын булай төртөгө төрткө бөлүнүп, булай айнала баштады. Токтосуз. Өзүмө карай бир осындай косуу таңбасы тарызды бир чебе келе жатты. Сосын жане де мына косуу төрт жагында осындай төрт бурч болуп, булай жане де айналып турду. Осы я мына нурдун ул энди нурдун өзүндө 24-кө бөлгөндө сосын соң ар кайсын бөлөк-бөлөк бар, аны карда көрсөтүп болгондо карда неше түрлүү таңбалар болгон бар. Нурдун анан бөлчөктөрүн сәүленүүлөрдүн келүүгө адамдар кос ар бир кубаттын өзүнүн бир изи бар. Мен мурун түштүм мына гапыр деген кубат не аркада Куранда отурган осы бираз аттар менен сонун сызык белгилерин алган. Мен казыр солордун аралар кошулган кезде сосын түшүнүктүү боло баштайт ар кай. Ал энди сарык жанагы сиз зикирди баштаган кезде ордага Бауыржан Момушулу келди. Орданы калам мен алаштады, каралык сылып түшүрдү. Алла маган алмастай өткүр тил берди. Алгырлык, өжөттүк, батылдык ата тектен берилди. Аталарым арбакта адамдар болду. Бир кудай дейтин. Орустар кеңес үкмөтү мени багаламады. Мен аркылы казакты багаламады. Бирок Алла күчтү, Алла адил. Калык сүйдү маган атакты калкым берди. Сан мерти Сан мәрте мен өлтүрмөкчү болду. Улуг Алла алып калды. Адилетсиздик көп болду. Сол кызганыштары өздөрүнө соор болуп, кеңес үкмөтүнүн адилетсиздиги ашылып жатыр. Али де ашыла бермек. Урпак түзүү жолго түшөдү. Чыдамдылык керек. Шындык жок, сонун салдарынан аскери апаттар Казакстанда болуп жатыр. Улардын да бет пердеси толук ашылады. Бир-бирин түтүп жейди, өздөрүн өздөрү көрсөтүп, бирин-бири аскерлеп береди деп кетти Бауыржан ата. Көп осындай жагдайларды биз неден көрөмүз? Биз сол мына орустар сүйттү деп бир орустук менен кастасабыз, анау сондай кылып деп Кытай менен кастасабыз, айналып келгенде солардын баары биз туташ бир адамбыз, нәсилдер. Эртең биз кайып боянатыбызды билбейбиз. Казыр болсо өзүбүз кайдан келгенибиз тагы да билбейбиз, кандай нәсил экенибизди. Айналып келгенде мунун баары Куранда турган осу окуялар сендердин арларыңды айналдырамыз деп. Ал шындыгындагы кезде казыркы казактай өз ултуна осындай кастандык жасап жаткан улт осындай калык жок. Ар бир орус да өзүнүн мына орустугун устауга тырышып жатыр, алар эч кандай тыйым салып аткан жок. Айтор бизде тек орустун ар бир өзүнүн улуттук бейнеси бар да. Алар айтат: "Везде хорошо, где нас нету" дейт. Яны айтканда алар эч кандай иштемени өмүргө ырза болмайды. Сосын жанагы алар тек биз болмаган жердин баарында жакшы дейт. Яны алем жолдоого тырышат да сондай. Орус халкынын өзүнүн эси бар. Жапондуктун өзүнүн эси бар. Кытай экенбиз, Кытайбыз, кара Кытай дейбиз. Кытайдын да өзүнүн мына аны әлі жыланын, баягы эски адеттерин, сол эски салтын соону айтыр, устанууга тырышып бир-бирине батыр. Тек әлемдеги ана өзбек те әлі жоғалтқан жоқ. Олар ана үлкенін сыйлайды, бұрынғы өзінің көнерлерін сыйлайды, дәстүрін сыйлайды, қаншадан оны құрмет тұтады. Қазақта ғана бар, қазақта кәдімгі реформатта біздерде ең басты құндылық ол не? Елге ақыл айту, ана би болу, кәдімгі бастық болу. Қазақ қана өзінің ұлтын таптап, жаныштап, осыны батырып алатын айналып келгенде. Біз қазір я сенің орамалың да, жаулығың да, сенің байлығың да осылардың бәрі. Енді қазақтың өзінің бет бейнесі жоқ. Абай атамыздан 100 қарайды. Алланың 100 дейді ғой.
bizim bit binemiz yok, bizim bit binemiz de bizde dil bolmagan, bizde paygambar bizge kelmegen din bolmagan, bizde tangbada bolmagan, bizde jalpı biz kazak degen adam emes biz endi. Tek bizde bırak ne var biz birden aytatın bolsa, bizim yerimiz degen elimde toğumuz orunda. Ya benim atamayanan əule boğan dep. Başka bizim aytanatın kazaklık binemiz yok. İşte men kundukta kaldırmak için sen tipten deninde maskap boğan sen sonday atalarım sonuçtan. Ya sövüle maskap tutangan deyip de sonda. Sonda sopılık degenin nekenin tüsünbeytin onu. Mine osunday jağdayga jettik. Bunu özgertetin mine o sizler endi. Osı kabarlar, her bir kegen kabarların karap atsan oqiqalardın bir orındar kelet. Ötkende tüstü iki adam türü biri hayvan sıyaqtı olup ketti. Sonu ugu atır. Meşit arqılı jerle basıp degen. Ol kezinde yassauğamızğa qarşı çıkıp ana ұрлық жасады деп екі әкім сондай арыз беріп, соңғыда ақырында сол ана өздерін ит қып жібере ме, сол ит қайналып кетеді. Мен тарихты оқыдым ғой. Міне осы оқиғалар сондай қайталанады. Сол ана дінге қазақтың мына соғылғанын қарсылықтардың түрлері сондайға кетіп алады. Яғни хайуан болып өмірден өтіп жатыр деп айтады да. Ал қабыл болсын. Қабыл болсын.